сәлеметсіздер ме? Жоғарғы орында жетекшілік еткен Жансая Мусина Ғалымжанқызының елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты жарық көрген карантин өлеңінен үзінді. Терезеге байландым көңіл түзде, биыл көктем ұқсайды қоңыр күзге. Жаға жайлы жүргесін жатқан шығар, өмір жайлы үйретіп өмір бізге. Өз пәтерің болғанмен таза мекен, жалғыздықтан жан жүдеп азады екен. Кең далаға сыймайтын қазақ үшін қабырғаға қамалған азап екен. Дүр сілкінді дүние расты тігіп, жүрсекен деп кәрімен жас күтініп. Өлмейміз деп әйелдер ақ кебіннің матасын жыртып отыр маска тігіп. Қара жерді қауіппен басып жүрміз, аштық келмей айлық ас тасып жүрміз. Көрінбейтін бәлекет жолғардай, көрінгеннің бәрінен қашып жүрміз. Арпалысып үрейің үмітпенен, індет кірсе кетердей іріп денең. Асыраушын болғаны естен шығып, қолыңа да қарайсың күдікпенен. Өларада түседі арашакым, басы қатып кеткендей қарашаның. Қымбат иіс суларың сіресіп тұр, сөрелерде қалмапты қарасабын. Жазылама белгісіз ғажал жаңа, кімді келер білмейміз назарғала. Алаламас байсың деп кедейсің деп, адамдарды бөлмейді ажал ғана. Қашалмайсың аңсама құрындайды, блокпосттар сырыңды ұғалмайды. Ешбір жанды себепсіз кіргізбейді, ешбір жанды себепсіз шығармайды. Алыстағы аңқылдақ ауылғайда, барушы едім жолда бір сәуірмайда. Уысыңа сыйғызып бар тәттіні, туысыңа жете алмау қандай қайғы. Әр жаққа алағаштай, бір болғанда сынбаймыз қарағаштай. Тіршілікті тоқтатып сағынсақ та, тірі жанмен отырмыз араласпай. Жолымды енді дегендей тұсатпаймын. Қозғалар пойызбен ұшақ қай күн. Ей адамдар, үйімнен шыққан күні, ел аралап барлығыңды құшақтай.